Атлет, ты что натворил? Леон не дышит. Давай скорую вызовем. Кайдан скорый? Садись в машину, поехали. Садись, я сказал. Ой, ёп. Аға, доставка сізге ма? Иә? Бургер ма? Иә. Базар жоқ. Қапшаға айналып келдің бе, жоғалдың ғой. Қалада бір ДТП болған еді ғой. Сол, көмектесіп кешіп қалдым. Ренжімеңіз. Мынауың суып қалған ғой сен. Кешіріңіз, келесте қайталанбайды. Конечно, қайталанбайды. Мен келесі жолы сендерге заказ бермеймін. Төлемеймін мен. Аға, олай болмайды ғой. Еще как болады. Қайта шүкір демейсіз осығанда. Сен мен шүкір ететін әкемсің бе не? Жоғал ары. Братан, ақшасын төлей салшы. Жіберді ме саған, Ұстазы, шештім онда. Братан, үйден жылып жей аласың, қараша. Босат деме! Жібер онда! Арықа қалайсың? Новый заказ бар ма? Не бүлдірдің тағы? Ештеңе? Не болды? Бастық жүті ашулы. Сені іздеп жатыр. Өш, қаншалық? Ана ешак келсе, маған жіберші. Осылай деді. Ё-моё, не болды екен? Задержан сын известного бизнесмена Маулена Тухтарова. Как сообщают правоохранительные органы, он насмерть сбил человека. Басеке, шақырдыңыз ба? С места преступления. Кел. Отыр. Тимур, осы сен курьерсің бе, әлде есексің бе? Курьермін? Курьерсің. Ал курьер болсаң, онда неге заказдардың барлығын есек құсап апарасың, а? Айналайын, саған жалып түсіп жатыр клиенттерден. Жалоба жасайтындай ештеңе істемеген сияқтымын. Ендеше мынау не? Тамақтардың барлығын қопарып, бытшытын шығарып апарады екенсің. Бұл кезде бәсеке мен кешігіп қалғам. Айналайын, бұл кезде емес, сен үнемі кешігесің. Өткенде бір заказ тіпті апармағансың сен. Білесің бе соны? Ол кезде остановкаде бір әйел туып атқан ғой, соған көмектескем. Әкеңнің аузы.
Сен не, акушерсің ба? А? Гинекологсың ба? Нең бар туып жатқан әйелді? Туа берсін. Бәсеке, енді көмектеспесең де болмайды ғой. Көке, сен бірінші өзіңе көмектесіп алшы. Жағдайың дұрыстап ал. Жетісіп жүрсің бос жүргенде, а? Бәсеке, маған SMS келіп отыр. Заказға барғым келіппін. Тоқта, мен әлі сөзімді аяқтап болған жоқпын. Бәсекеге тағы айтасыз ғой, кешігіп қалдың анау мынау деп. Ей, тоқта деймін саған. Ей! Бәсеке, барам да келем. Бір күні осы қарындашты, мен сені маңдайыңа қадайым, көресің әлі. Аружан, саған бір керемет ән айтып көріп едім, тыңдап жүресің ба? Аружан. Қалай болды? Нормально. Заказ бар ма? Бар. Тима, сен көп кешікпесей, иначе тебя уволят. Болды. Бүгіннен бастап ешкімге көмектеспей, кешікпей апарам. Иә, солай дұрыс болады. Кстати, мен бүгін жұмыстан ерте шығам. Жақсы ғой. Зато үйге ерте қайтасың. Үйде не істеймін? Знаешь, мне хочется вот киноға баруға, қыдыруға. Есеймен барып қайтпадың ба бірге? Дұрыс айтасың. Арасында өзіңе көңіл бөліп тұру керек. Все, Арука, мә. Кеттім мен. Пока. Тормыз. Натори тормозу. Аружан, нешін алып кетейін киноға? Аружан, Ерікпеші, қайдақ кино? Заказында. аламыз. Ойланып көр, Аружан. Әділет Қанатович. Амансыз ба? Үй-іш, бала-шағаңыз қалай, көңіл-күйіңіз қалай, бәрі жақсы ма? Иә, тыңдап тұрмын. Әдеге әңгіме былай. Әділет Тоқтаров жайында. Әділет Тоқтаров? Иә. Ол бір адам күліппен қағып өлтірген. Иә, енді адам болғанда болмыз ғой, болмыз, ә? Әлеуметтік жағдайға қарамастан, ол кісі Қазақстан Республикасының азаматы болды. Әділ Қанатович, қойыңшы. Бір азаматқа бола Қазақстан керек қалмас енді, ә? Мен сізді түсінбедім. Менен сізге не керек? Түсінбегенде былай. Әділ Қанатович. Әділет Тоқтаров тақтау керек. Разумеется, рахметін айтамыз. Алдыңызда қарыз болып қалмаймыз. Бір үйдің үміт күтіп отырған жас баласы. Соның тамырына балта шаппасаңыз екен. Сіз де әп-әдемі қыз тәрбиелеп отырсыз дегендей, а? Сен емен қорқытып тұрсың ба? О не дегеніңіз әдеке. Сізді қорқытып, бізді жындырып па? Жай, сіздің отбасыңыз үшін уайымдап тұрмын. Бір-бірімізді түсіндік қой дейін, ә? Жақсы? Кеттік ба, жеге? Че там, не болды? Клиент ақшам бермей жатыр конкретно. Неге? 10 минутқа кешігіп қалдым, тамағын суып қалған, анау-мынау. Прикинь, жалып кетті ғой маған. Қош. Иә. Мыналар ма? Иә, осылар. Не керек? Тамақ алдыңдар ма, ақшасын қойыңдар. Сен қатты тепкен жоқ қой, мен ана жаққа ұшып жіберді ғой. Нәзік бәрі дұрыс па? Братан, нәзік дейді, прикинь, атын қарасай, жаман қателесіп қойып сен атыңды. Да ну ма, Короче, ақшамыз беріңдер. Бермесең, мына досым сені айрат шеш. Мен қыздарды ұрмаймын. Ой, ұрай берсе, түр еркек қыздар тұрған жоқ. сен мыналарың бессмертный ғой.
Братан, ол транс сияқты. А, қыз екен ғой. Мешок, бергеле. Ой, бұл прогиб. Жоқ! Қыздар ұялмайсыңдар ма? Не болды сонша 5 теңге үшін? Мына түрлерді сендер байға мәй алады білесіңдер ма? Таң қаламыз екен. Әкесіне неге ақшаны өндіріп алмаймыз? Сату жағдайын жақсартып аламыз. Келе сөйлесеңші. Сіз олардың шынымен кім екенін білесіз бе? Ертең Сабинаға бір нәрсе болатын болса, сіздің өзіңізді кінәлап шығады. Сен не етіпсің? Аналарың бірге сотталғың келіп тұр ма? Көп сөйлемен жұмысың жаса. Бірақ Әділхан Атович, Болды. Сот келді, орнымыздан тұрамыз. Рахмет, отыра беріңіздер. Әділет Тоқтаровтың ісіне үкім дайын. Сот үкім шығарды. Әділет Тоқтаровты Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 610 бабы бойынша кінәлі деп танып, 10 жылға бас бостандығынан айырды. Сот үкіміне шағын жасауға тыйым салынады. Мен курьерді қоят шығармын. Шаршап кеттім. Не благодарность жұмыс қой? Зато нормально ақша тауып жатсың ғой. Ой, ақшасы былай тұрсын. Последний білмеймін, бір түрлі адамдар жолып кеттім ғой мен. Не бұл? Ой, төбелесіп кетті бүгін. Клиенттермен, представляешь? Кеш, Тимур екеуің бе? Тимур жоқ, өзім. Ой, үшеуін былай шаштым ғой. Біреуін былай жамбасқа лақтырдым, біреуін былай лақтырдым, бассейнге лақтырып жібердім. Тимур сол кезде келді ғой. Қарап тұрды ғой. Хорошо, солай бола қойсын. Сен де отырасың. Жұмыстың оңай болмайды ғой. Дұрыс айтасың. Одан да битейік. Екеуміз бизнесші. Ақшалай тастап, екеуміз орталай. Қытайға барып, заттырақ білейік. Бәрі сөйтіп отыр қазір. Жоқ. Мен одан да ақшамды жинап, спортзал ашам. Потом өзім ешкімге зияным жоқ, жұмысым жасап жүре бермеймін бе? Жасай бер өзің. Тима. Білесің бе? Рахмет, тойдым мен. Арука маған да сап берсей. Қолың бар ғой. Вай, қолым бар ғой дейді. Все, жігіттер қыздар, жұмыс жасайық. Давай. Сен, Ау? Тимада біреу бар ма? Бар. Інісі бар. Әке-шешесі бар. Мен бармын. А чё? Менімен отырсың, жыныма тиіп. Бар жұмысын жасаш. Не? Сұрағасын айтып атық қой. Тима! Тим! Игнатьевич, вы герой. Самый справедливый судья нашей страны. Сізге не керек? Да ничего. Просто захотелось посмотреть в лицо человеку, который отнял у меня единственного сына. Мен өз жұмысымды жасадым. Ол Не надо енді... лишних слов. Просто знай. Теперь я сделаю все, чтобы ты тоже почувствовал отцовскую боль. Неден келіп тұр сонда? Ештеңке? Ты это...
береги свою дочь. Она у тебя очень красивая. Кстати, передавай привет, хорошо? КамАЗ. Жирой услышишь. Давай. Тима, араласпа. Бұл сенің шаруаң емес. Оу! Жігіттер! Бұлай істейік та? Сендер үйге қайта беріңдер. Мен мына бургерді клиентке апарып тастайын. Бір-біріміздің уақытымызды бос алмай-ақ қойық. Жарай ма? Щегол, Себастьян болшы мына жерде. Өз жұмыстарымен жүре берші. Сендер менің жолымда тұрсыңдар ғой сол. Маңқа, сен сөз ұқпайсың ба не? балам. Аға бәрі дұрыс па? Олар кімдер? Бір таныстар ғой. Базар жоқ. Таныстарыңыз мынандай болса, жауларыңыз қандай сонда? Атың кім? Тимур болады. Әділ. Жақсы аға, сақ болып жүріңіз. Тимур, сен бір-екі ауыз сөзге бола ма? Водитель болып жұмыс жасаған келе ма? Жоқ аға. Базар жоқ енді. Тамақ тасимын, бірақ адам таситын желание жоқ. Айлығың жақсы бат. Керек болса хабарлас. Нема аға, сіз қай пәтерде тұрасыз? 56. 56? Не ғой? На, бургерлерді 45-ші пәтерге апарып тастайсыз ба? Көмегіңіз сол болсын. Жақсы аға, сау болыңыз. Мен сендерді арқар деп жүрмін ғой. Сезім сендер қой екенсіңдер. Тамақ тасыдың курьерден таяқ ма? Иә. Братан, ана курьерің спортик сияқты ема. Еще ұялмай спортик деп айтып отырсың ба маған? Тоқташы.
тапсырым сенің әкең бар ма осы? Бар. Сен жүжесің. Сенгі бар білем. Жоқ. Үлген астың үстіне кеп қапта дәм ауыз тию керек. Пох. Же, аш аузыңды. Жұт. Ертең мен сендермен серьезный адамдармен кездесуге қалай барам? Братан, екінші рет қайта Көтің кіші сені. Ауылға қайтарып жібермесің, ұқтың ба? Жүресің ай пәтөктің қасына қой бағып. Түрлерің ұрайын сендердің. Құрыңдар бұл. Тима, мен сені осы түсінбеймін да. Неге? Немене жаттыға бересің деймін да. Сен спортсмен емессің, солдат емессің. Сен просто көрерсің ғой, а? Нормальный еркек формада болу керек. Бір күні өйсіп жүріп, Брусиль ұқсап өліп қалмашы әйтеуір. Қайдан айтпашы, ұстамды. Бері қашық. Қатыста. Ё-моё. Не болды? Хозяйка келді, хозяйка. Жина. Ана жет ұста. Саламатсыз деді. Қалыңыз қалай? Кіріңіз. Не мына үй сасып кеткен? Нормально апай. Тимур, короче, уақыт жоқ менде. Осы айдан бастап квартираның ақшасы 30 мыңға көтеріледі. Соны айтайын деп келдім. 30 мыңға? Тағы көтеріп атсыз ба? Өткен айда 15 мыңға көтердіңіз ғой? Еріккеннен көтеріп жатқан жоқпын. Қазір бәрі қымбаттап жатыр. Доллар да көтеріліп кетті. Сол доллардың осы үйге не қатысы бар? О да сенің шаруаң болмасын. Көтеріледі дедің ба? Значит, көтеріледі. Сендер и так арзанға тұрып жатырсыңдар. Қазақты жамандама, қазақ бала. Халық қой, қазақ деген азақ қана. Мәңгілік ай үстінде, жер үстінде қазақтың жанашыры қазақ қана емес па, апай? Осынайларын қойыңдаршы. На топашылы мен қазақ емеспін. Қара қалпақпын. Қара қалпақ жамандама. Жапшы аузыңды болды. Басты қатырмай, ертеңге ақшаны дайындап қойыңдар. Болмаса, үйді босатыңдар. Қуасыңыз. Түсінікті. Мен бұл проектті бітірейін деп қалдым. Бір-екі поправкалар бар. Сіз Дубайдан қашан келесіз? Ол кезге дейін хабарласам. Рахмет. Қызым тоқтай тұршы, мен сен апарып тастайын. Мен такси шақырып қойдым. Атымен бересіз ғой, бірге барайық. Неге аяқ астынан мен апарғыңыз келіп кетті? Енді қызымсың ғой, онда тұрған не бар? Жарайды. По-моему, соңғы рет мені 7-ші класста апарған шығарсыз. Одан бері өзім бар келіп жүрмін ғой, пап. Вот сол мезгілде сағынып кеттім. Сен нешеде шығасың? Как обычно, 6-да. Так, 6-да мен жұмыста болам. Сен онда бірден үйге қайт, жарай ма? Иә. Пап, точно бәрі дұрыс па? Қызым болғасын ойымдаймын ғой. Уайымдамаңыз, қызыңыз уже 25-те. Все, пап, пока. Сабина!
талаш етпей қалды ғой. Ештеңе жұмыс істеп саған көңіл бөлуді ұмытып кеттім. Жарайды, пап, мен кешігіп жатырмын. Иә, бара ғой. Шақырдыңыз ба? Иә, кел. Отыр. Тимур. Так, сен осы айда 150 заказ қабылдапсың, иә? Соның 35-ін апармағансың. Енді құртып алғаның бар, үлгермей қалғаның бар. Болды ғой сондай? Енді ондай болып тұрады. Негізі тек сенде ғана болып тұрады. Ондай. Қалғандарында нормально. Сол себептен осы айда мен сенің айлығыңды қысқарттым. Қысқартқан несі? Өткен айда қарызға баттым. Үйге төлейтін бар, мамашаға жіберетін бар. Мұна жетпейді ғой. Енді соның бәрін мен өзім қалтамнан берем бе? Жұмысты дұрыстап жасасаң осындай болмайтын еді ғой. Дұрыс па менің айтуым? Дұрыс па менікі? Байсеке, сіздікі дұрыс емес. Қалай дұрыс емес? Нады будет, сенің орныңа адамдар толып жүр. Қазір керек болатын болса, бір ысқырсам болды, жетіп келеді. Ысқырыңызшы ал. Ысқырсам жетіп келеді деймін мен. Ысқырсаңызшы енді. Ысқыра алмаймын мен просто. Так что, давай, басты қатырмай, барда тездетіп жұмысыңды жаса. Дұрыстап жаса бар. Істемеймін мен. Істейсің. Мен жұмыстан шығам. Қуасың ба сен? Кеткен несі, тоқта. Не? Ысқырып үйреніп алу керек. Не істеп жатсың? Тамақ жеп жатыр да. Клиенттен қалған тамақты жібермеші дедім ғой саған. Қайта мен жесем ысырап болмасын деп жатыр. Мен өзім таңғалып жүрмін да, последний время. Қазақтың қыздарына үйінде жатып алып заказ береді да, тамақ істемейді ойын осы үйінде жатып алып. Ұят емес па? Өздері біледі, онда тұрған не бар? Саған бір мүмкіндік болса, сен де үйде жатып алып заказ берейін дейсің ғой, Конечно. Тима? Тима, давай бүгін жұмыстан кейін айлығымызды жуайық. Өздерің жуай беретін боларсыңдар. Мен жұмыстан шығып кеттім. Ойбай, не болды? Бастықпен непонятка болып қалды. Даже шешінбей жатсың, Тима? Шешіне берсін, өзі біледі ғой. Солай екен ғой. Айтпақшы, бауыржандарға курьер келіп қойды дейді. Соған барып көрсей? Мен курьердің жұмысын қоям. Басқа жұмыс істейтін болармын. Келген дұрыс болды. Әйтпесе қазір сенің адамдар табу қиын ғой. Сіз мені бір-ақ рет көрдіңіз ғой. Бір көрсек те жалпы адам танимыз. Айтпақшы, мына көліктен кірді, үйің алып кетсең деп атты. Параң бар ма? Иә, бар. Сонда қызыңызды ары бері тасайын ба? Иә, енді көліктің ішіне ұйықтап жатып алма, арасында көмектесіп қасында жүр. Бұдырып бүрілер тесіп қалса қорға дегендей. Бүрілер тесіп қалуы мүмкін ба сонда? Жоқ, жалпы дегенің ғой. Қызым, келдің бе? Танысып қой. Есімі Тимур, сен жаңа водителің бар. Саламатсың. Қош бар, до того водительмен жүрем ба енді? Енді ода тұрған не бар? Ну, я не против. Бірақ тупить ете, бір-екі шапалағын беріп жүрсем бола ма? Қалжыңдаймын. Ладно, мен машинада күтем.
Қызыңыз ешкім қалжыңбас екен. Бүгін қандай тамаша күн. Осындай личный водительмен жүрсен өзіңді кәдімгідей бастық сезінеді екенсің. К этому тоже надо привыкнуть. Сіз бақыттысыз деп айтсам болады. Әкеңізбен повезло. Иә, менің әкем мейірімді, ақкөңіл, әділ, ержүрек кісі. Ондай ер адамдар қазір аз. Келсем, бірақ енді аз деп айта алмаймын. Бар ондай адамдар. Вы что, себя имеете в виду? Жоқ, өзімде емес. Енді чуть-чуть сондаймын деп айтсам болады. Көреміз. Уақыт көрсетеді, но вы общительны. Это уже хорошо. Адамға да байланысты ғой. Сөйлесуім. Ты хочешь сказать, что я некрасивая? Жоқ, ондай айтқан жоқпын. Сіз әдемісіз қайта. Ладно, с тебя ужин. Неше шығасыз? Где-то 2 сағаттан кейін. Онда мен осы жерде күте тұрайын сізді. Окей. Екі сағатыңыз бар ғой, таксовать ете алмайсыз ба? Что, бола ма не? Да, ты крыса. Анау, ешкім қалжыңбас екен. А что там насчет дочери этого судьи? Шеф, там возникли кое-какие проблемы, но я их решу. Слушай, КамАЗ, это для меня очень принципиально, так что не затягивай. Понял, шеф? Все. Ох, Марк, дорогой мой, добро пожаловать. Маулян, мой старый друг, хотя ты не стареешь. А как же? А вот нету времени стареть. Пойдем, для тебя все самое лучшее приготовили. А ты классно выглядишь. Ну, брат, я тебе объясню, это все молодые девушки. А ну как же? Сіз сонда архитекторсыз ба? Я кішкентай кезімде армандағам. Сіз ше бұрыннан бері водитель болып жұмыс істеп жүрсіз? Жоқ, мен жаңадан бастап жасап жатырмын. Бұрын негізі курьер болғанмын ғой. Тамақ тастаймын адамдарға. Тәте, картошка қай жақтікі? Нарынкол. О, онда 5 килограмм беріңізші. Жексем. Папам картошка жақсы көреді, да? Мен де жақсы көремін негізі. Да? Онда кешке ужинға қалсаңыз, әдемілеп картошка қуырып беремін. Бола ма не? Иә? Қанша болды? 1000 жарым. Сдача аласаңыз. Сдача. Рахмет. Ас болсын. Саудаңыз берекелі болсын. Рахмет. Балам, Ау. мына абрикосты көрші. Тәтті ме? Дәмін сезбей тұрғаным. Тәтті екен, алсаңыз болады, я. Ты еще убил. Не дергайся. Маған 2 килограмм абрикос беріңізші. Анан көтіне тығам кен. Көтіңе тығам, не істейсің оны тығып? Енді қорқытып жатырмын ғой. Қайда қорқытқан мау? Қорқыныштың жеркенші тұғым мау? Сен неге постоянно қыстырасың, а? Сен өзің неге ұят қалдырасың, адам тық жіберемін емес, басқа бір нәрсе ойлап тапсайшы. Тығам. Той, тыға алмайсың, қойшы. Тығам. Тыға алмайсың. Көрсетейін бе? Ал, көрсетші ал. Үнем ұят қалдырасың, өте даван тұр.
Я не поняла, это что такое? Выходи быстро, быстро выходи. Ничего не знаю, я здесь сижу. Быстро уходи. Быстро уходи, я сказала. Не істеп Дождь. Бар кімдер? Білмеймін. Кеттік. Қызым ешқандай жеріңді ауыртпады ма? Жоқ, бірақ қатты шошып кеттім. Тапа-тал істе базарда жабылатын кімдер екен? Енді неше түрлі адамдар бар ғой, мүмкін біреумен шатастырған шығар. Иә, мен де солай ойладым. Бірақ именно маған келіп жабылды ғой. Сіз соттап жүрген біреулеріңіз ба случайно? Жоқ, онда бірде маған келмейміз, сен не қылады? Өткенде паркингтен... Қызым, картоп қорасың ба? Иә, как раз Тима да жақсы өреді екен. Біз онда тамақ піскенше сыртқа шығып келейік. Жақсы. Мен сізді бірдеңе мазалап жүргенін сезіп тұрмын. Менімен бөліссеңіз болады. Білесің ба, мен бұл өмірде неше түрлі нәрселер көрдім. Ең ауыры Сабинаның анасының өлімі. Тағдырдың солай жазғаны ғой. Сабинанан басқа менде ешкімнің жоқ. Қызыма бірдеңе болуын қаламаймын. Сенесің ба, Тимур? Бір қауіпті адамдардың жолын кесіп кеттім. Кек алу мақсатында қызымен қорқытқан. Сенің қалай төбелесетінді көріп, сол үшін жұмысқа шақырдым. Ренжімеші, Тимур, мен бұлай болады деп ойламадым. Сабинаға айтпай-ақ қойшы, ортамызда қалсын. Қызымның босқа уайымдаған қаламаймын. Уайымдамаңыз, бәрі жақсы болады. Сабина тамақ дайын бол деп шақырып жатыр бізді. Саған жазған есі, маған жазбай. Ал енді қайталаймыз. Олай емес. Қара бол. Асықпай тұрасың. Созылып тұрасың, барыш мені. О, менің бездельниктерім келді. Не болды, түрлерің ақ кетті ғой? Бір етіні тағы да қашып кетті. Жарайды, қыздар, босыңдар. Рахмет. Беріңдер. Бол. Сонымен, таяқ жеп айырылып қалды дейсіңдер ғой. Жоқ, енді брат, просто өзім түсінбей қалдым. Самат, сен бізде бокстан мастер спорта емессің ба? Иә, брат. Мен ойымша сатып алған сияқты қалай ойлайсыңдар? Тексеріп көрейік, Сен ше? Мен таеквондодан кімайсың. Қыздардың спорты ол бүгін. Яқ дейсің ба? Сен ше? Мен Талғатпын. Кім? Талғат. Айгүл? Жоқ, Айгүлім.
Төртеуің бірдей жүр, төртеуің бірдей жүр. Бір адамға шамаларың жетпей жүр ма, бір адамға? Бір адамға! Братан, анау отморозок екен. Братан, шынымен қояншық екен. Қойш! Отморозок дейсің ба? В натуре, брат. Аны даже паразам сені де алып қоятын сияқты. Естідіңдер ма? Қалай дейсің? Қайталашы? Жоқ, братан, сен өзің көрген жоқсың ғой. Біз өзіміз күтпей қалдық. Мені алып қояды дейсің ба? Жоқ, брат, енді. Берге, мені алып қояды дейсің ба? Сендер де солай ойлайсыңдар ма? Короче, ана қыз табыңдар. Ол шефке керек. Оны кім күзетеді, қалай күзетеді? Маған бәрібір. Тауып осында әкелесіңдер. Түсіндер ма? Все, брат. Принято ма? Все принято, брат. Онда құрыш ішең. Не алып тұрсың? Көтеру басты. Қайталайсың ба? Жоқ. Қатты айт, естімедім. Жоқ. Нан ұрсын де. Нан ұрсын. Сендірмейді. Құдай ұрсын деп айт. Құдай ұрсын. Қызым, Ау, мүмкін болса бүгін жұмысқа бармай қоярсың. неге? Енді күнде жұмысқа бара бересің бе? Жұмыс деген өзі сондай нәрсе ғой. Күнде бару керек. Пап бәрі дұрыс па? Последнее время бір түрлі болушысыз. Бәрі жақсы, қызым. Сен байқап жүр, жарай ма? Жақсы. Жақсы көрем сені. Оға, сен мұнда не істеп жүрсің? Ештеңе, ача. Машинаның алдына күтетін ені ғой. Аяқ астынан бүгін үйіме дейін келді ғой. Точно нормально все. Жай жүріп қайтайын деген ғой, уақыт өткізіп. Папа екеулерің какие-то подозрительные сегодня. Мен артымнан бір нәрсе бүлдіріп, саған тұрмысқа беріп жіберейін деп жүрген жоқ па өзі? Ой, қайдағын айтпашы. Делать мне нечего. Эй, в смысле? Тоқта. Болды, шыға бер. Бәрі дұрыс па? Иә, бәрі дұрыс. Жұмысқа ғой, иә? Иә, торговый центрға суға салайық, бір-екі зат алу керек еді. Жақсы. Тимур, Ау? алдында ақ көңіл ержүрек екенді байқадым. Бірақ сен үшін әділдік ол не? Менің ойымша, әрбір жүрегі адам әділ болу керек. Дұрыс. А еще ер адамда чувство юмора болу керек. Енді ол жақтан Аллаға шүкір, проблема жоқ. Даже так? Ну, тогда пошути. Так. Дәл қазір ойыма ештеңе келмей жатыр. Қашан өліп қалды? Кім өліп қалды? Чувство юмора. Сол дәл қазір өліп қалып тұр. Кішке сәлденген болатын бар. Алатын болдым. Жақсы екен. Давай саған да киім алайық. Керек емес, менде бәрі жетеді. Менше сен киінген онша емес. Имиджіңді ауыстырайық та? Имиджің нормально. Главное, өзімен аса болды. Сен өзіңді ойлай бермеш. Маған, например, вообще ұнамайды.
Уайымдама, өзім төлеймін. Это от меня подарок. Жарайды. Қандай киім аламыз? Сен осында мені күт, ал мен саған бір киіммен жауап келемін. Вау! Маған ұнап тұр. Әншілерге ұқсап тұрған жоқпын ба? Блин, тормоз болмаш. Саған жарасып тұр. Кеттік алайық. Боже, боже, какой красавчик. Барлық қыздар саған қарап сындыратын болдың ғой? Или бұрынғы киіміңді киіп алсашы? Жоқ, маған ұнап тұр осы. Жүрек ет сияқты. Не ма? Үйге қайтамыз, а? Пожалуйста, тағы бір бутикқа кіре салайыншы. Хорошо. Стоп. Сен ба водитель, мен ба? Не үшін саған жалып тұр? Тағы бір бутикқа кірем. Жарайды, жақсы. О, Сабина? Альбина? Қалайсың? Жақсы. Көріспегелі көп болды ғой. Ой, айтпа. Өзің қалайсың? Сол баяғы жұмыс деп жүрсің ба? Иә, менде бәрі бұрынғыша. Әйтеуір, класстастардан сен ғана ғой тұрмыс құрмаған. Тағы карьера деп жүріп отырып қалып жүрме? Қайдағы жоқты айтпаш. Мен осы жыл тұрмыс құрайын деп жатырмын. Вот мой жених, Тимур, танысып қой. Ого, серьезно? Я? Блин, поздравляю. Той қашан? Той жақында. Біз асығып тұр едік, жарайды, жұмыстар бар. Давай. Кешіш, неловкая ситуация. Әлі қарап тұрма. Қарап тұрса мен құшақташ. Я қарап тұр. Болды енді, қарап тұрған жоқ қой. Енді скоро үйленбейміз бе? Үйленеміз дедік пе, значит үйленеміз. Жоқ, мен у подругам көзінше просто... Ойнап айтам. Шын деп ойлап қалған сияқтысың ғой. Мен де ақымақ емеспін. Енді танысқан адам үйленіп. Кешіріңдер, жалғастыра беріңдер, мен экскаватормен бара беремін. Кешіріңіз. Извращенец! Қосын ба? Не болды? Кеттік. Тима! О, Арука, қалайсың? Жақсы. Мына қыз кім? Сабина. Арука, біз кету керек, уақыт жоқ. Тима, бәрі дұрыс па? Арука, Сабинаны құтқаршы. Жынды, мне делать больше нечего.
сосын сірем уақыт жоқ. Жақсы бәрі. Қайтып жеңдер. Дима! Мына қыз естіңіз. Алып жүр қолға тез. Дима, отпусти меня! Ол шетініз. Басты қуанып қалатын ол. Бір емес екі қызға. Кет. Не істейміз? Не істегенде ше? Полиция шақыру шығар, а? Асықпа, өзіміз іздеп көрейік. Арука неге алып кетті екен, ё-майо, а? Осыдан бір тал шаш түсетін болса басынан, айран бар ол. Жігіттер, ассалаумалейкум. Срочно бір машина табу керек. Спутник жақтан бір қара Ауди шығып кетті, номер 837. Пожалуйста, көмектесіңдерші. Бір жақтан көп жатсаңдар, фотосын бірдеңесін айтыңдаршы. Жігіттер, шұғыл хабарландыру. Тима бауырымызға көмектесерек. Қалада 837 қара Аудиді көрсеңдер, сразу хабарласыңдар. Ассалаумалейкум, братан, қалайсыз? О, Қасымым, қалайсың? Жақсы, аман өзіңіз қалайсыз? Болады. Заказым дайын ба? Заказым дайын ғой. Осы сен мопедке нөмір салдың ба? Иә, салдым. Молодец, заңға баған құл болмас дейді. Иә, әрине. Жақсы аға. Асық сен. Жақсы сау. Ассалаумағалейкум, жігіттер, срочно көмектерің қажет болыпты. Қалада 837 деген қара аудит көретін болсында маған жазыңдар. Дәл осы видеоны бүкіл таныстарыңа жіберіп, максимально репост жасап жіберейік.
Байтырсуба жақта ондай машина көрінбейді жоты. Жақсы хабар болса екен. О, Иттер, Байтырсуба жақта ондай машина көрінбейді жоты. кеттік. Машинаға кеттік. Чотаның жерге обязательно қара болу керек па? Ахмет жүрші, ол 3 семерки. Мұхит, адам не болса дей бермейші. Қара деді қой, қап-қара. Түсінбейтініз? Ё-май. Не болды, табылды ма? Сабина папасының жатыр. Енді айтса енді. Не деймін? Жоғын айтса, жоқ екен. Алло, қалайсың? Тимур, Сабинаға звондасам, телефон өшіп тұр. Бәрі дұрыс па? Бәрі жақсы. Берші телефон Сабинаға. Не ғой, бергенде ол ұйықтап жатыр. Балапаным шаршап қалыпты ғой, шаршағанда ғана қорытайтын. Папа. Шаршаған ғой. Көзіміз шықса қойды бүгін. Жарайды онда, жақсы. Жақсы аға. Неге жасырған болмайды? Бәрін айту керек сияқты. Жоқ, айтпаймын. Бірінші тау болайын. Бостамызға ойымдамай қойсын. Жеги, сендер жеп жүрген машина казиноның қасында тұр. Казино дейді. Ойнаймыз ба? Қомаш жек қияқтағы ойнаймыз. Кеттік. Шыбир! Тұныш. Басып тұрсың, жасайшы. Тұныш. Тынаш! Анам бекер алып келдік бар ол. Тынаш! Папаң жоқ. Че, потерпишь? Залға барыңдар. Бәрін жіті қадағалаңдар. Қош келдіңдер. Бұл типі бонус болса екен. Әлгі курьердің подругасы. Бинго! Кто вы такие черти? Сен өміріңді 160 градусқа өзгертетін, жаңа қожайының түсіңе көретін қорқынышты адамдарын безбіз. Базар жоқ, базеге. Ана прям мультфильмде злодейлер болады ғой. Солар сияқты айттыңыз ғой кәдімгі. Менің әкем сіздерді. Айтпашы, сенің әкең. Қоштасып көрдің бе әкеңмен? Сен мынандай жағдайға тап болуыңа әкең кінәлі. Болды. Жылама, болмайды. Товарный бетті ортасын. Ал біз сені сатамай қаламыз. Ойығы. Қош келдіңдер.
качественный мани ол. Қыздарды осы жаққа келген болсаң да, қыздар бәрі не істеп жатыр? Мен қайдан білейін оны? Ішіне қалай кіреміз енді? Менде бір идея бар. Не идея? Вас заждались уже там, заходите быстрее. Все, кеттік. Кеттік, қыздар. Стой. Кто это? Ё-моё. Кого ты привел? Это наша массажистка. Тайка. Давай заходи. Көрдің ба? Жануар, Не план? Не істейміз енді? Шуламаш. Ана жерде официант тұр. Не істейміз енді? Сен былай істейсің? Жігіттер, қалайсыңдар? Көмектесіп жібересіңдер ма? Сәл масаңда болып тұрмын да. 216 кабинет қайда? Көмектесіп жіберіңдерші, пожалуйста. Кім көмектеседі? Сен ба? Қалайсың? Идти звони, уже звони. Браво! Браво! Сонымен, келесі лот бізде. Ерекше сіздерге қатты ұнайтын 100%, жоқ, 200% сенімдімін. Себебі ол кез келген еркектің арманы. Возраст 20 лет, стартовая цена $25 000. Красавица, бергел. Сонымен естеріңізге сала кетейік. Стартовая цена $25 000. 35 тысяч. 35. Вау, 35 000. Еще кто? $50,000. $50 000. Невероятно. Она еще знает английский. Браво. Но еще кто? Жетпейді тағын ба? 70 000. 70. Невероятно. Хорошо. 100 000. $100 000. Вау! Тамаша! $100 000 1. $100 000 2. $100 000 150 000. Вау! 150 000 раз. 150 000 два. 150 000 три. Продано! Поздравляю! Ничего, девчонки, в следующий раз повезет. Что-то знакомые лица? Тоқтаңдар, сендер кімсіңдер? Новиксіздер ма? Иә, Не новик. істеушіңдер? Бар, залға шығыңдар, жұмыс істеңдер бар. Кешіріңіз, зал таба алмай жүрік. Зал, ан жақта, залды білмеген ес. Бар, жинастырыңдар. Тез, бол. Ей, ан жақта деймін. Қызық үй бұл. Бар. Вот смотрю, вы сегодня не даете другим возможность купить красавиц. Так ты был прав. Сегодня и правда самый лучший.
Не спеши. Все еще впереди. От меня сегодня особый десерт для тебя, друг мой. Чермек. Жеті или 9. Так. Тағы да ауа теуіп қазу алап жүрміздеші. Да ёпырысы-ты. Мынау не, а? Мынау не, Самат, ёп, дігідік. Не істейміз, Басекең? Не істейміз, жатағап жер ескет твою дивизию. Дебірсам балы. Қалайсың, жан? Бәрі жақсы ма? Пожалуйста. Мені жіберіңізші. Мен ешкімге ештеңе айтпаймын. Уәде беремін. Өтінемін. Пожалуйста. Сен жібермей қоймайшы. Жібер мені. Ойбай, ты смотри, а? Тарпаң. Тарпаң, қызым. Қыртсын. Бағасын түсірмеңдер. Наоборот, көтеріңдер, егезе баға сатыңдар. Мұндай мінезді қыздар ұнайды. Давай, ұмытпаңдар, апарыңдар. Жақсы, брат. Ана бөлмеге апарып, товарный видін келдіріп қойыңдар, ә? Все, брат. Да ну! Якен. 22! Пазыге. Қыздайын. Да? Ну, молодцы. Енді бұл қызға Істейм, а? ешқашан Сен осы жерде бол. бір еркектің қолы тимеген. Қызық па? Дайынсың ба? Алып кел бері қарай. Міне, біздің әдемі гүліміз. Ортаға келіңіз. Бұл гүлдің стартовый ценасын естуге дайынсыңдар ма? Бастапқы бағасы $200,000. Кеттік. Официант. Кетплей. Бұл. Қазір сауданы бастаймыз. Естеріңізге сала кетейік, бірде-бір еркектің қолы тимеген. Дайынсыздар ма? Бара бер өзің. Жу деймін ол. Бия полиция шақырайық деймін саған. Біздің әліміз жетпейді. Қосын ба, полиция келем деген біраз уақыт өтеді. Просто қорқып тұрмын ше. Одан да жүріп өзіміз істейді. Тағы да айтамын, полиция шақырайық деймін саған. Полиция шақырып бір сағатына жетіп күтіп тұрамыз да сенің ойынша? Мен просто қорқып тұрмын, бандиттардың түрлерін қарасай сен. Аружан ше, Сабина ше. Көрдің ғой аукцион болып жатқан. Олар бар екен ғой, я. Сен қатырасың, олар бар екен. Не үшін келдің сен мұнда? Саған көмектесу үшін да. Ең жүрсе енді. Ұстап қара айналаға. Аш. Жабық. Жабық. Тынышымен жүрші. Арука. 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 Тима. Тима. Арука. Ох, бля. Айбай. Он отключился, да? Ешқай жерің ауырмады ма? Жоқ. Я знала, что ты придешь за нами. Теперь нам нужно найти Сабину. Ой, он қай жерде екенін білем. Жүріңдер, кет. Ты, вонючее животное! Ой, не надо. Все, кет. Убила его. $500,000. 500,000. Право. Охо.
Аруканы алып кет. Все, с тобой. Пойдем. Тима! Пойдем. $1,5 миллиона! Итак, 1,5 миллиона раз. 1,5 миллиона два. 1,5 миллиона... Что за херня? КамАЗ, быстро выясни, разберись. Только без шума. И это, возьми все документы и бабки с себя, понял? Понял. Что происходит? Все нормально, пойдем, завтра продолжим. Пойдем. Қайда? Жібере, Жеге. Аңшыңсыз мына мойын бұрап жылғандар. Есен. Сабина алып кет. Жүр. Қыздар, өзім қазір. Бауырым, мен жолдан тұрма деймін, қолым қатты деймін саған. Тебе помочь? Ничего. Мен саған айттым, қолым қатты деймін саған. Көмектерің керек, қыздар. Не бар, мына жерде Арукаға тиіспей қолын сындырам бірақ. Ке? Сен барасың бәлде?
қойсаңдаршы жерге. жүріңдер. Так. Кел. Жайғас. Байқайым сен өзің түскен проблеманың ауқымын, көлемін онша сезінбейтін сияқтысың ғой, а? Жарайды, онда мен саған түсіндіріп көруге тырысайын. Жаңа қонақтар шетелден арнайы шақыртумен келген адамдар. Олар ана қыздар үшін үлкен сома төлеуге дайын еді. Но сен сияқты официант онда цифраларды өмірінде де көрмеген шығар. Ал сен бәрін білдірдің. Енді ол шығынның орнын толтыру керек. Компенсация. Ал оның төлемі өмір. Өмір. Мен сен сияқты адамдарды қайтып атайтын несіме түсірдім. Неден ал? Өлетін бала молаға қарай жүгір. Іш. Бұл виски сенің өміріңнен де қымбат. Болдым байт. Охраналарына қарағанда көп сөйлейді екенсің. Біреудің жағын айыратын кезде көп сөйлейтін бар енді. Сенің амандығың үшін. Білесің бе, официант? Егер музыка болмаса, әлемде адамдар бір-бірімен айғайлап сөйлесетін еді. Ал мен айғайлап сөйлеуін жек көремін. Төбелескенде музыка тыңдайтын бар енді. Bir gün ağlı, bir gün sağ, tabi almadım babımday. Ötkenizge ökünde, Ne oldu? Reaksiyonga da bakın, ha?
Есен! Есен! Қыздар қайда, Есен? Білмеймін. Тұр деймін, Есен, қайда қыздар? Ана жаққа алып кетті ғой деймін. Пусти меня! Сволочь! Тоқта, бәрі бітті! Стоять! Кто ты вообще? Военный? Мент? Курьер. Курьер! Ничего себе! Значит, какой-то курьер завалил моих ребят, да? И мою правую руку? Может, ты заменишь его? Я тебе заплачу нормальные деньги. Әзірге жұмыс іздеп жүрген жоқпын. Бірақ ойлануға болады. Каратист, это не предложение. Это твой последний шанс. Чего ты за ней переживаешь? Она будет шиковать за границей. Я вообще-то ее купил. Слушай, я понимаю, у вас тут свои разборки, но как-то договоримся, я пойду. Қазақтың қыздарына тиіс шуыма. Я понял, договоримся. Окей. Енді мына жерден көрмейтін болайын. Окей. Красавчик. Ух! Ха-ха-ха! Тима! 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 Пожалуйста, проснись! Тима! Тима деймін! Ей, Тима! Не бақырайып тұрсың, былай тұршы. Көзін ашты. Тима, бәрі дұрыс па? Маған не болды? Ой, саған оқ дейді ғой, родной. Сен қасында ешкім болған жоқ, бәрі қашып кетті. Өзім айып тастадым, прикинь. Пақ қайтып. Шашып тастадым. Тима болмағанда бізді шетелге ұрлап әкететін. Тима болғанда хабарласпайсың ба? Жұрт қос жерде. Мауле, не болды? Уайымдама, балам. Бұл жағын өзім шешем. Ал сен жата бересің бола солай? Маған водитель керек. Қызым дұрыс айтады. Сауығып кетті, жұмысқа кел. Кешіріңіз ағай, ол шыға алмайды. 1,5 айдан шығады. Ойнап айтам, 2 күннен шығайын деп тұр ғой, ә? Әжеге тиген ба ол? Сен? Не? Я солай емессіз ба? Кешіріңіздер, пациентке демалу керек. Жақсы демалшы, Тема. Тимур, сауығып кет. Держись. Қалайсыз, бәрі жақсы ма? Жақсы сезініп тұрсыз ба өзіңізді? Иә, рахмет. Жайлап ұрсыш. Кешір, танымай қалдым. Молодец. Тезірің еткенсің. Енді ұстазым сен ғой. Саған бір жақсы жаңалығым бар. Не? Ол не? Сені алғашқы біздің свидание шақырғым келеді. Уже интересно. Қайда? Подсказка берейін. Махаббаттар қаласы. Париж?
Сен музычу салып жүргөн приятель. Жарайсың. Анда мен сенің күчіңді сынап көрейін. Нигga get Өзі брошен бер Решил в такси сел Просто в аккурате Аманище нигга get Өзі брошен бер Решил в такси сел Просто в аккурате Көзім қиын жоларым жылаватыр сөздерім бетке құлаватыр маған ақша звондап жағдайды сұраватыр қоқыт жоқ бірақ құлаватыр как Джанго бізді Джанго қайдағы қар болайын былай алайын жылы-ақ олар олай-ақ саған қалай-ақ үмітім-ақ төре ұпи-ақ маған қарап жымы-ақ тәтем өмір жылы-ақ жақсы вариант көзім қиын өзім қиын ешқамын sleep Joe with the sleep on the till sleep now in the sleep kill the try shit kill the dog till sleep Аманище нигга get Өзі брошен бер Решил в такси сел
ертеңге уақыт жоқ орныңнан тұр да ұр кретин сөйлемді ұмытып ал тәтті бір күн тұрып кетейін аман есен жүре бер еркелеп ешкім жүрген жоқ сені жеркелеп ровно жүрсең терезең тең келеді ровно жүрсе керегің кең келеді өмір итереді артынан Лондон Париж арақ ішкенше горилыш керек болмайды Париж шыққаным кеше ғана үйді қариды аман есен неге кет өз өзіңе брошын бер